Коронавирус инфекциясына тест тапсырушылардың қатары күннен-күнге артып барады. Зертханалардың алдында адамдар сағаттап кезек күтуге мәжбүр. Мәселен, Алматыдағы 300 адамға арналған мобильді зертханада күніне 1000-нан аса адам сараптама тапсырады. Жалпы енді қарапайым халықтың қалтасына салмақ түсіретін тест бағасы арзандай ма? Толығырақ тілші материалында. Нұрлытау бизнес орталығында орналасқан мобильді зертхана әубаста күніне 300 адамнан сараптама алуға есептелген. Бірақ келушілердің саны соңғы күндері күрт өскен. Себебі мұнда сараптама тапсыру ыңғайлы. Тұрғындар көліктен шықпай-ақ коронавирус инфекциясына тест тапсыра алады. Алдымен сауалнама толтырып, дене қызуын тексерген соң көлік ішіндегілерден сараптама алынады. Қазір мына соңғы күндері саны күрделі өсіп кетті. Көріп отырсыздар, қанша машина, қанша адамдар тұрғанын. Қазір күніне 1000-нан асат адамдардың тапсырғаны. Кеше 1160 адам болды. Аурудың бар жоғын анықтауға келген азаматтар мұнда таңғы сағат 6-дан бастап кезекке тұратынын айтуда. Ал зертхана жұмысы 9-дан басталады. Соған қарамастан, ыңғайлы әрі арзандау болғандықтан келушілер кезекте 2-3 сағаттап тұруға мәжбүр. Бірінші рет тапсырып тұрмыз, соны індеттің тарауына байланысты. Соны өзіміздің денсаулықты білейік деп қалай болып отыр екен. Сағат 7-де келген, содан бері тұрмыз. Сейчас зараженных очень много. Қазір ауру жұқтырғандар өте көп, сондықтан тексерілу керек. Отбасымды қауіп кеткім келмейді, себебі жұмыс барысында адамдармен көп байланыста боламын. Тест бағасына келсек, баға бұл жерде басқа зертханаларға қарағанда арзандау. Дегенмен, қарапайым халықтың қалтасына салмақ түсіретіні анық. Бір адамға 15500 алады екен. Менің көзқарасымда біраз көзқарасым бар. Жан қалтасы таяз адамдарға, семьяға нисбетен бұл біраз салмағы бардай тұрады. Өйткені біреудің 4-5 баласы бар, 6 баласы бар. 8-сі жан болады, сонда 15500-ден есептесе ол қанша болады? Бір адам істейді еңбекін. Оның тапқаны бір айлығы жетемес. Мобильді зертханаға жаяу адамдар да тест тапсыра алады. Келушілердің арасында алдын ала жазылып, тіпті ақшасын төлеп қойғандары бар. Солай бола тұра, кезекті сақтауға тура келеді. Гүлжан Көленқызы, Валентин Лобанов, қорытынды жаңалықтар, Алматы.